Саламатсыздар ма оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 2-нің 114-ші есебін шығарамыз. Бізге теңдеуді шешіңдер деген. Енді бірінші есепке қарайтын болсақ, бізде мына жерде тең минус 2 деп тұр, иә? Минус 2 бізде нөлден кіші сан. Егер бұл жердегі тұрған санымыз нөлден кіші болатын болса, бізде ереже бойынша бірінші теңдеудің шешімі болмайды. Екінші есепке де қарайтын болсақ, мына жерге жазып көрсетейін, мысалы, бірінші есепте минус 2 нөлден кіші. Сондықтан бұл есепте шешімі жоқ. Екінші есепке қарайтын болсақ, дәл солай теңдік белгісінен кейін минус 2 тұр, иә? Минус 2 бізде тағы да нөлден кіші. Сондықтан бұл теңдеуіміздің де бізде жауабы жоқ болады. Келесі үшінші теңдікті жазамыз. Модул. 2 квадрат минус 3 икс модул тең болады 0. Біздің теңдеуіміз 0-ге тең екен, сондықтан бізде есебімізде жалғыз ғана жауап болады деген сөз. 2 квадрат минус 3 икс тең болады 0-ге деп жазамыз. Икс-імізді алдына шығар жібереміз, өйткені екеуінде де ортақ көбейткіш икс, икс бар болғандықтан, жақшаның ішінде бізде қалады 2 минус 3 тең болады 0-ге. Бұл жерден жеке-жеке нөлге теңестіретін болсақ, x-іміз тең болады нөлге, x минус 3-іміз тең болады нөлге, x-іміз тең болады 3-ге деген жауабы болады. Келесі 4-сін шығарайық. 4-ші есеп. Модул 3x квадрат қосылған 7x тең болады 4-ге. Бұл жерде біз екі түрмен шығарамыз, иә? 3x квадрат қосылған 7x минус 4 тең болады 0-ге деп шығарамыз. 3x квадрат қосылған 7 плюс 4 тең болады 0-ге деп шығарамыз. Осы екі теңдікті шығарамыз. Енді біз мына жерде белгілейік. Алдымен плюсін тауып алайық. Бізде а 3-ге тең, Б 7-ге тең, С бізде минус 4-ге тең. Енді дискриманттың табатын болсақ, дискримант тең болады. Бұның квадратынан азайтамыз 4А-сыны. Тең, Б бізде 7, 7-нің квадраты 49 болады. Азайтамыз 4, көбейтеміз А бізде 3, көбейтеміз С бізде минус 4. Тең, 49. 4-тің алдында минус бар, мына жердегі 4-тің алдында да минус бар. 2 минус бізге 1-ге плюсті береді. 4 пен 4-ті көбейтеміз 16, 16 мен 3-ті көбейтеміз 48. 48-ге 49-ды қосайық. 48-ге 48-ді қосатын болса, 96, оған 1-ді қоссаң 97. Енді x1-ін табамыз. x1-і тең болады. Минус b қосылған d бөлінген 2a. Тең. Минус b бізде 7 қосылған. Дискримант бізде 97. Оны түбірге аламыз, иә? Бөлінген 2 көбейту a бізде 3. Тең. Минус 7 қосылған. Түбірдің астында 97 бөлінген 2, 3, 6. Келесі екінші түбірін жазайық. x квадрат тең болады. Минус b, минус дискримант түбір. Бөлінген 2a. Минус b бізде 7, минус дискримант бізде 97. Бөлінген 2 мен 3-ті көбейтіп 6. Бұл біздің бірінші теңдігіміздің екі түбірі. Енді екінші теңдігімізді шығарайық. Ол үшін мына тұрған 4-тің алдын қосумен табамыз, иә? Төмен қарай. Тасканы көтерем. 3x квадрат қосу 7x қосу 4. 3x квадрат қосылған 7x қосылған 4 тең болады 0-ге. А бізде 3-ге тең, Б бізде 7-ге тең, С бізде 4-ге тең. Дискриматын табамыз, формуласын жазатын болсақ, b квадрат минус 4ас тең. B бізде 7, 7-нің квадраты 49 болады,
азайтамыз 4, көбейтеміз а бізде 3, көбейтеміз с бізде 4, тең болады. 49-дан азайтамыз 48-ді, тең болады 1-ге. Дискримант бізде 1-ге тең. Енді x1-ін табу үшін біз қалай жазамыз? Минус b қосылған дискримант бөлінген 2a деп жазамыз. Тең. Минус b бізде 7 қосылған дискримант бізде 1, түбір алатын болса 1 болады. 2 көбейту а бізде 3. Тең. Минус 7-ге 1-ді қосу деген сөз. Не деген сөз? 1-ден 7-ні азайтамыз деген сөз. Минус 6 бөлінген 6. Минус 6-ны 6-ға бөлсем 1. Келесі екінші түбірін шығарайық. X2 тең болады. Минус b минус дискримант түбір бөлінген 2a. Тең. Минус b бізде 7. Минус дискримант бізде 1. Түбір алатын болсақ 1. 2a бізде 6-ға тең. Минус 7, минус 1 дегеніміз минус 8 болады бөлінген 6. Екеуінде 2-ге қысқартайық. 8-ді 2-ге қысқартамын 4-ге тең. 6-ны 2-ге қысқартсам 3 тең болады. Минус 4 бөлі 3 дегеніміз не деген сөз? 1 бүтін 3-де 1 деген сөз. Міне осылай шығарамыз. Келесі бізде 5-ші есеп. Бесінші есепті шығарайық. X 2x квадрат минус 7x минус 5 тең болады 0-ге. 2x квадрат минус 7x тең болады. Минус 5-ті теңдіктің келесі жағына шығаратын болсақ, плюс 5 болады. Енді біз бұны 2 түрмен жазамыз. X квадрат минус 7x минус 5 тең болады 0-ге деп жазамыз. 2x квадрат минус 7x плюс 5-ге деп жазамыз. Тең болады 0. Алдымен бірінші теңдігімізді шығарайық. Мына жерге бірінші теңдігімізді жазып алайын. 2x квадрат минус 7x минус 5 тең болады 0-ге. Бұл жерде а бізде 2-ге тең, б бізде минус 7-ге тең. Сылы бізде минус 5-ге тең. Дискримантын табатын болсақ, бұның квадраты азайтамыз 4а-сы тең. Бұл бізде минус 7, минус 7-нің квадраты 49. Азайтамыз 4, көбейтеміз а бізде 2, көбейтеміз сылы бізде минус 5. Тең. 49. Мына жерде 4-тің алды минус, 5-тің алды минус. Минус бенен минус бізге бірігіп, плюсті береді. 4 пен 5-ті көбейтемін 20, 20-ны 2-ні көбейтемін 40. 49-а 40 қосатын болсам 89. X1-ін табайық. Формуласын жазатын болсақ, минус b қосылған дискримант түбірдің астында бөлінген 2a тең. B бізде минус 7 және де формуланың минусын қоса алатын болсақ, плюс 7 болады қосылған. Дискримант бізде түбірдің астында 89 бөлінген 2 көбейтілген а бізде 2-ге тең. 7 қосылған дискримантымыз 89 түбір асты, 2-ні 2-ні көбейтсек 4. Келесі екіншісін. Шығарамыз екінші түбірімізді. Өте слишком кетіп қалып жоғары. X2 тең болады минус b минус дискримант түбірдің астында бөлінген 2a тең. Бұл бізде минус 7, формуланың минусын қоса алатын болсақ, плюс 7 болады. Минус дискримантымыз бізде 89 түбір асты, 2a бізде 4-ге тең. Келесі біз екінші теңдігімізді шығарайық. X квадрат, 2x квадрат, минус 7x плюс 5 тең болады 0-ге. А бізде 2-ге тең, б бізде минус 7-ге тең, с бізде 5-ге тең. Дискримант тең болады, формуласын жазатын болсақ, б квадрат азайтамыз 4а-сы тең. Б бізде минус 7, оның квадраты 49 болады. Азайтамыз 4, көбейтеміз 2, көбейтеміз 5.
Кейін 49, 4 пен 5-ті көбейтемін, 20, 20-ны 2-ні көбейтемін, 40.